Белгілі академик Төрегелді Шарманов коронавирусқа қарсы вакцина салдырды. Ғалым Верацел екпесінің алғашқы дозасын қабылдады. Оның сөзінше, қауіпті індеттен құтылудың жалғы жолы вакцина. Сондықтан тараған түрлі қауесетке сенбей, жақын адамдарды қорғап қалу үшін екпенің маңызы зор екенін айтты. Вакцина салдыру деген бір ғана жол болғандықтан, соны салдырғаннан кейін менде бір түрлі өміріме деген кәдуігі қауіп жағдайдан өзімді өзім арашалап қалдым вакцина арқылы. Сондықтан барлықтарыңа мен тілейтінім, осы қауіпті індеттен сақ болу үшін вакцина салдырыңыздар.